жогорку сұтты атайын жыйын болып 2 сот Бішкектің лениндик районунун соту урмат Қалыбеков, жана ысык көл облысының административтік сұтының судьясы жеңишбек барынбаев қызматтардың кейті туралы арыздарын жазды жеңишбек барынбаев марттың башында қара қолды абалында машине айдап қармалған. андан тышқары қарақолдық сот азамат абдираевдин ішін қарау бойынша соттор кеңешине атайын қағаз жіберілді. анткени ал Барынбаевті қорғып, аны кармоо туралы гаи протоколын қайрадан гаиге салып жіберген. Бішкектік сот калыбеков болсо сот чечимин соттошуп жатқан тараптын біріне бербей қойған Бары туура қата кетірген соттор жазаланыш керек бірақ эмне үчүн мындан жаман иштерди жасап жаткан соттор жазаланбайт мисалы үшін, беш айдан бери 25-ке жакын жарандык активист қамақта қармалып жатат аларга расмий күнөө коюла жана тергөө иштери дагы болбойт бирок соттор такай алардын ә камакта кармоо мөөнөтүн улам ұзартат. ұзартады. же болбосо мына кечээ 1 май райондық сот суд... судиясы марат Сыдықов баңги заты менен қармалған ОКМК кызматкерин биринчи эле жыйында бошатып жеверді.